Барлықтарыңа салам, достар! Сіздермен бірге Бека ТВ арнасы. Достар, енді көп уақыт болды, міне, көріп тұрсыздар, осындай жұмыстарды істеп 5-6 күн болды, тағы да әлі біраз бітпеген. Сондықтан да бүгін видео шығаруға кірістім. Так, бүгін 2000 алмаз ойнатылады және де оған кім бірінші жауап береді және де дұрыс жауап беруі тиіс. 10 сұрақ қоятын боламын. 10 сұраққа кім дұрыс жауап береді, соның счетына 2000 теңге салып жіберетін боламын. Ендеше кеттік, бірінші сұрақтан бастаймыз. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Және де, достар, 2000 теңгені жеңіп алу үшін обязательно каналға тіркеліп, колокольчикті шылдырлатып, лайкты басып, комментарий жазып кетулеріңіз міндетті. Ендеше бірінші сұраққа кеттік. Так, достар, бірінші сұрақ, міне: екі жұмыртқа 3 минутта піседі, ал бір жұмыртқа неше минутта піседі? Так, ойланыңыздар. Енді екінші сұраққа кеттік. Екінші сұрақ, достар, ол сізге тиесілі, адамдар оны сізден жиі қолданады. Өте оңай сұрақтар қойып жатырмын, достар, енді сіздер жауап алыңыздар. Енді үшінші сұраққа кеттік. Жабық көзбен нені көруге болады? Енді төртінші сұрақ: тауық өзін құспын деп айта ала ма? Жауын 2 күн қатарынан жаууы мүмкін бе? Енді алтыншы сұрақ. Бұл сұрақ қиындау, достар. Бір қаланың атауы: біріншісі сан есім, екіншісі дене мүшесі, үшіншісі тағам атауы. Жетінші сұрақ: түйе құс екі аяқпен тұра ала ма? Сегізінші сұрақ: адам бір апта ұйықтамай жүре ала ма? Так, достар, мен 10 сұрақ деген болатын және де 10 сұрақ емес, мен 8 сұрақ қойдым. Өз ойымнан сұрақтарды құрастырдым, білгендерімді. Және, достар, ренжімеңіздер, 8 сұрақ. Сол 8 сұраққа кім дұрыс жауап береді, сол ұтқан болып есептеледі. Және де кім бірінші комментарий жазып, бір сұрақ қате болып қалды ма, ол есептелмейді. Екінші жазып, барлық сұрағы дұрыс жауап болатын болса және де соны ұтқан болып келесі видеода көрсететін боламын, мына бала ұтты деп. Так что, достар, дұрыстап ойланып, комментарийға асықпай жазыңыздар. Сіздермен бірге болған Бека телеарнасы. Қош, сау болыңдар! Өзгеше хайп па, айып па? Шығарған трегім лайық па? Аяма, сен де лайк бас. Индустрия наш, наш. Ете алмай, кете алмай, ете алмай. Ойладым тек хит туралы. Надо стрелять и не терять время опять. Уайымдамамать не буду. Жүрегіңді келтір темпқа. Бұл жерде керек рифма. Өтірік сөздерімді тыңда. Фукно е, фукно, а а.